Мұса Баймұханов атындағы орта мектептің 4-ші сынып оқушысы Төлеген Кәмшат Ғалымжанқызы. Мұқағали Мақатаев, арыз жазып кетейін. Бүгін менің туған күнім, ой бәле-ай, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім-ақ, тәңірдің бір жарытпай-ақ қойғаны-ай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың мін демей. Мына жұртқа жақпады ма әлденем, бекер өмір сүргенім бе әлде мен? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті ме екен әуремен? Айтамын деп қуанышың мұңды, басқа арнаға бұрдым ба әлде жырымды? Мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегіне тепсең дағы ұлыңды. Тойланбаса тойланбасын не етейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды берші маған, бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін.